Savunma açınlarım ha balları. Kaldarın kalay. Bugün sindirmen 4-90'dağı 2-nji sabağımızdı bastaymız. Bugün sindirmen praktikal jumys orundaytyn bolamız. Sindir öte jaksy köresiňdir praktikal jumysta. Bugün sindirmen jasaýtyn jumysymyz. Sindirmen bugün Sabahımızda bastamastan durun. Men sindirmen öz köngül küýümmen tanystyrgym keledi. Meniň köngül küýüm tamaşa. Men oýlaýmyn, sindirin de köngül küýleriň tamaşa. Osyndan jaksy tamaşa köngül küýmen balalar, sindirmen sabahımızda bastaýmyz. Bugün sindirmen Tarmaqtalu jäne cikl komandalaryn oyun ortasyndagy programmalaw kezeňinde goldanamyz. Jäne de jaňa sprayt guramyz jäne ogan animatsiýa jasaýmyz. Ýagny bu sabahtyň maksatlary balalar sizlerge tanys. Ötken sabahtagy jäne aldyňky sabahtardagy tanysgan tahyryplarynyň barlygyny esimizge tüsürip jaňa sabahymyz bilen пайдаланатын болабыз. Жаңа айтып өткенімдей, сендер мен тармақталған және циклдық алгоритмнің командаларын пайдаланамыз дедім. Ол үшін тармақталған алгоритмді есімізге түсіріп аламыз. Тармақталған алгоритм дегеніміз не еді, балалар? Естеріңе түсіріңдерші. Дұрыс айтасыңдар. Тармақталған алгоритм Нәтижесі қандай да бір шарттарға байланысты орындалады. Мәселен, мына блок сызбаға қарайтын болсаңдар, Ханзада тастың жанына келді. Ал таста шарт жазылып тұр. Шартта оңға барасың ба делінген. Ханзаданың екі жолы бар. Иә жолы және жоқ жолы. Егер Ханзада Оңға баратын болса, басынан айрылады, солға баратын болса, атынан айрылады. Яғни бұл жерде балалар шартқа байланысты алгоритм орындалады екен. Ондай алгоритмді қандай алгоритм деп атаймыз? Тармақталған алгоритм деп атайды екенбіз. Циклдық алгоритмді есімізге түсіреміз. Циклдық алгоритм дегеніміз командалары алгоритмді орындау барысында бірнеше рет қайталанатын болса, мұндай алгоритмді циклдық деп атайды екен. Блок сызбаға қарайтын болсаңдар, циклдық алгоритмдерде де шарт бар балалар. Шелек толық емес дейді. Егер шелегіміз толық болмаса, Яғни ол ақиқат болса, шелекке бір сапта аяқ су құю дейді. Яғни шелекке мына сапта аяқпен су құямыз. Сосын және шартқа келеміз. Шелек толық емес дейді. Егер иә болса, ақиқат болса, және шелекке бір сапта аяқ су құя дейміз. Яғни шелегіміз толмағанша осы әрекетті орындай береді екеміз. Ал егер шелек толық емес дейді, жалған болса, яғни шелек толық болған болса, және біз оны толтырған болсақ, онда біз соңы деген әрекетке келеді екеміз. Яғни осымен алгоритм, циклдық алгоритм аяқталады екен. Міне балалар, сендермен тармақталған және циклдық алгоритмдерді есімізге түсіріп алдық. Сендермен бүгінгі орындайтын практикалық тапсырмамызда шарт болады екен, және де бір команда бірнеше рет қайталанады екен. Сендерге менің бір ұсынысым бар, балалар. Егер де сендерде компьютермен орындауға, практикалық жұмысты орындауға мүмкіндіктерің болса, онда өз компьютерлеріңе мына сілтеме арқылы өтіп, Scratch бағдарламасын жүктеп алуларыңа болады. Жақсы, тамаша. Енді сендермен сабағымыздың практикалық бөліміне өтетін боламыз.
Балалар, сендер мен бүгін біз мынадай жұмыс жасайтын боламыз. Мұхият экранға қараймыз. Өздерің білесіңдер, жасыл жалаушаны басу арқылы біз не жасаймыз? Ия, тапсырмамыз орындалады. Ия, балалар, сендер мен оқулықтағы 176-ші беттегі 109-ші тапсырмаға көңіл бөлеміз. Қазір ғана практикалық тапсырманы көріп өткендеріңдей, күн мен гүл нысанын құру дейді. Яғни, балалар, өздерің көріп отырғандарыңдай, бізде қандай нысандар бар? Экранға көңіл бөлеміз. Дұрыс айтасыңдар. Фон бар. Спрайттар бар, балалар. Неше спрайт көріп отырсыңдар экранда? Дұрыс айтасыңдар. Екі спрайт көріп отырмыз. Күн спрайтын көріп отырмыз. Және де гүлдің спрайтын көріп отырмыз, балалар. Сонда бізде 3 нысан бар екен. Яғни 3 нысанмен сендер мен жұмыс жасайды екенбіз. Енді балалар, сендерге айтатыным, оқулықтағы 109-шы және 110-шы суретке көңіл бөлеміз. Уақыт алмас үшін мен бұның барлығын бастан бастап жасап отырмаймын. Сендерге жасаған жұмысымды көрсетіп беремін, балалар. Яғни ең бірінші сендер мен біз фон таңдауымыз керек, е? Фон таңдауымыз үшін сендер дайын фонды таңдасаңдар болады. Яғни мінекей дайын фонды таңдап алуларыңа болады. Немесе интернет желісінен жүктеп алған фонды таңдап алуға болады, мәселен, менің жағдайымдағыдай. Немесе фонды өздерің суретін салып алсаңдар болады. Біздің жағдайда загрузить фон, яғни фонды жүктеу батырмасын басу арқылы алдын ала фонды мен интернет желісіне жүктеп қойдым, соны таңдап фонды жүктеп алдым, балалар. Екінші менің жасаған жұмысым спрайт жасау. Дәл осылай дайын спрайтты таңдасаңдар болады. Немесе менің жағдайымда спрайтты мен қолдан жасап алдым. Яғни, балалар, бұл жерде гүлдің бірінші жабық тұрған, ашылмай тұрған бутон кезінен гүлдің ашылған кезіне дейінгі әрекеттерді көріп отырсыңдар. Міне, балалар, мен бірінші костюмді салып алдым. Яғни, бірінші спрайтты салып алғаннан соң сендермен костюмы дегенге барамыз. Сол жерден нарисовать, яғни салу. Салу деген, сурет салу деген батырманы басып, біз келесі суретті салады екенбіз. Мәселен, 5-ші сурет сендерге салып көрсетейін. Мәселен, енді мен өте тамаша сурет салам деп айта алмаймын, балалар. Бірақ сендерге менен әдемі жасайтын сурет салатындарға мен күмәнім жоқ. Сондықтан апайларыңды айып етпейсіңдер. Келістік қой, балалар. Жақсы. Мінекей мен сурет салып көрсетейін сендерге. Көріп тұрғандарыңдай сурет мінекей салынды және 5-ші костюм болып қосылды. Бұл сурет бізге қажет емес, мен оны алып тастаймын. Енді балалар, келесі жасалған жұмыс бұл екінші спрайтты таңдау. Яғни мен ең бірінші гүлді салып алдым және гүлге костюмдер таңдадым. Яғни бірінші гүл жабылып тұрды, сосын жәймендеп гүл ашыла бастады, балалар. Енді келесі салатын жұмысым менің екінші спрайтым.
Бұл күн. Дәл осылай күнді де интернет мінекей спрайтты таңдау арқылы интернеттен қажетті гүлдің суретін, күннің суретін қоюға болады, немесе мен айтқан, мен жасаған сияқты суретін салып алуға болады бала. Біз сонда сендермен қазір фон қойдық, гүлге костюм кигіз, костюм жасадық, төрт костюм, және де күнді қойдық. Жақсы. Енді сендермен балалар 177-ші беттегі скриптілерге тоқталамыз. Бұл жерде екі скрипт берілген. Гүлдің скриптісі және күннің скриптісі. Ол үшін біз скриптый немесе код деген бөлімге өтеміз. Гүлдің скриптісін салуымыз үшін біз гүл спрайтын таңдауымыз қажет. Және де көріп отырғандарыңдай түстермен берілген балар. Сол өздерің жақсы білесіңдер, когда нажат, яғни бұл қандай түсте? Әрине, сары түсте. Сондықтан алып скриптлер бөліміне қоя беруге болады. Бұл бізге қажет емес, мен алып тастаймын. Сондықтан оқулықтағы берілген гүлдің скриптісін барлығын толығымен жазып шығамыз. Көңіл бөлсеңдер балалар, бұл жерде тармақталған алгоритмнің де, циклдық алгоритмнің де командалары бар. Маған айтыңдаршы, циклдық алгоритмнің командаларын қайда көріп тұрсыңдар? Ия балалар, повтори 10 раз деп тұр, яғни 10 рет қайтала деп тұр. Ждать 1 секунд, яғни 1 секунд күт. Келесі костюмге өт дейді. Яғни бұл жерде балалар циклдық алгоритмде бар, тармақталған алгоритмінде командалары бар екен балалар. Осының барлығын қосып болған, орындап болған соң біз гүлдің спрайтын жасап алдық, скриптісін, кешіріңдер, скриптісін құрып алдық, енді күннің скриптісін құрамыз. Күннің скриптісіне және гүлдің скриптісіне балалар мен дыбыс қостым. Өткен сабақты естеріңе түсіріңдер де дыбысты қоюларыңа болады. Бұл жерде 25 рет қайтала дейді. 10 қадам жүр, 2 секундтан күтте 10 қадам жүр дейді. Сосын светло, яғни жарық деген сөзді шығар дейді бала. Осының барлығын орындап болған соң біз жалауша батырмасын басып тапсырманы орындаймыз. Ия балалар, өте тамаша деген шыққан, сөз шыққан кезде дыбыс та аяқталады, программамыз да аяқталады екен. Программаны тоқтатамыз. Күнді көріп тұрсыңдар, жоғарға кетіп қалды, сондықтан күнге өтіп күннің программасын тоқтатамыз. Сөйтіп күнді керек жерге қойып аламыз. Менің скретчімнің нұсқасында үлкейту батырмасы бар. Енді қараймыз және бір рет жүктеймін. Міне балалар, сендермен бүгін гүл мен күннің нысандарын құрып үйрендік, оған тиісті командаларды қосып үйрендік, және де өткен сабағымызда дыбыс қойып үйренген болатынбыз балалар. Өткен сабақтағы білімімізді де бүгінгі сабағымызда қолдандық. Өте тамаша балалар, сендер де өздерің осы тапсырманы орындайсыңдар деген үміттемін. Ал енді үйге тапсырмаға балалар сендерге 178-ші беттегі тәтті тосын сый жобасы, орамал ұстаған ханшайым жобасы, сахнадағы қонжық жобасы деген үш жобаның кез келгенін орындауға беремін. Әрине, егер де сендерде
практикалық жұмыс орындайтын мүмкіндіктерің бар болса. Ал егер де ондай мүмкіндік жоқ болса, онда сендер 176-шы беттегі 32-шы практикум, нысан құру және костюм ауыстыру деген тақырыпты оқисыңдар. Егер де сендерде сұрақтар туындаған болса, маған жекеме жазып берсеңдер болады. Ал балалар, сендердің назарларыңа рахмет. Қош сау болыңдар. Келесі сабақта кездескенше.